Алматыда балалардың көзінше аяғы ауыр келіншекті зорлап, әкесін өлтірген қылмыстық топ мүшесіне қатысты сот процесі өтіп жатыр. Барахолка базарында контейнері болған кәсіпкердің үйін тонауға барып, үйесін өлтіріп, әйелін зорлап, көлігін өртеп кеткен қылмыстық топ мүшелері алайда түгел қолға түсті ме? Таиланд полициясының көмегімен ұсталған қазақстандық күдіктінің үстінен жүріп жатқан сот процесінен Ирина Сәбетжанқызы. Бұл Таиландтық көші-қон полициясының Қазақстан билігі берген кісі өлтірді, зорлады және тонады деген күдікпен қамауға алу туралы ресми ордерді көрсетіп Сырым Парманов ұстап жатқан сәті. Таиландтағы жалға алған пәтерінде қамауға алынған күдікті 2010 жылдан бері іздеуде болған. Осы жазда өз еліне экстрадацияланған айыпталушыға қатысты екінші мәрте өтіп жатқан сот процесінде мемлекеттік айыптаушы қамаудағы азаматқа тағылған айыпты таныстырды. Парманов өзінің таныстары Қалдаров, Акулов, Езімбетов және Әбдіқалықовпен алдын ала келісімге келеді. Және олармен ақылдаса отырып, қылмыстық жоспарларын құрып, өзара қылмыстық рөлдерін де бөлісіп алады. Бұл атышулы қылмыс туралы 31 жарына осыдан 5 жыл бұрын көрсеткен. Есеріңізге салсақ, 2010 жылы Алматы облысы Қайрат ауылында тұратын кәсіпкер Болысбек Оспановтың үйін тонауға барып, өзін өлтіріп, аяғы ауыр келіншегін балаларының көзінше зорлап, үйесінің көлігін өртеп кеткен қандыол қарақшылардың алды сол жылдары ақ сотталған болатын. Тек басқа сотталғандар ұйымдастырушы деп атаған Пармановты полиция таба алмаған еді. Ол үйдің даже ақшасы бар үйге ұқсамайтын өте жұпыны үй екенін айтқан кезде Сырым оларға, мен сендерге гарантия беремін, бұл үйде ақша табылады, барыңдар баласының қолын шабасыңдар ма, әйелінің қолын шабасыңдар ма, қинайсыңдар ма, зорлайсыңдар ма, қалайда ақша табудың жолын шығарыңдар деп Сырым жұмсаған деп олардың бәрі бір ауыздан айтқан. Жәбірленуші тарапты өткен сот процесінде берген Пармановтың жауабы алаңдатқан. Ол кезде айыпталушы өзінің қылмыс жасаған күні ішімдік ішіп, тек кәсіпкердің үйін сұрағандарға көрсеткенін айтып ақталған көрінеді. Ал бүгінгі сот процесі бастала салып, айыпталушының қорғаушысы судьядан сот процесін жабық жасап, журналистердің қатыстырылмауын айтып талап арыз түсірді. Алайда судья Қасым Серікұлы ол шағымды қанағаттандырмады. Бүгінгі сот процесінде айыпталушының адвокаты қарсылық білдіргенімен алдымен Парманов сұралды. Мен қанша жыл болды, 5 жылдан бері қатты қиыншылық көрді. Балаларым бәрі қазір азамат ауырады кеш-кеш. Қазымның черепной давлениесі бар. Бүгінгі сұралған азаматты жәбірленуші тарап атышулы қылмыстық істің, яғни балаларының көзінше шешесін зорлап, әкесін өлтірген қылмыстық істің басты ұйымдастырушысы деп танып отыр. Бірақ оның аққарасын енді сот анықтайтын болады. Айта кету керек, осы күнге дейін, яғни 5 жылдан бері сотталушылар тарапынан жәбірленуші тарапқа ешқандай моральдық не материалдық шығын өндіріліп алынбаған. Ирина Сәбетжанқызы, Данияр Түсіпов, информ 31 жарна, Алматыдан.